Мәскеу қаласында Омар Айшақ есімді көп балалы қазақ отбасы тұрады. Қандасымыз жұбайы Ирина екеуі өзінің туған 6 перзентімен бірге тағы 15 баланы асырап бағып отыр. Бұл сауапты іспен айналысқанына 25 жыл болған Омар Айшақтың шаңырағы барлығы 31 баланы бауырына басқан. Қазір олардың біразы есейіп жеке тұрып жатыр. Ресей астанасындағы үлкен әулетте қонақта әріптесім Нұртас Солтанұлы болып қайтты. Мына алаңда 8 бала ойнап жүр. Бір қарағанда 8-і 8 түрлі. Алайда барлығы да бір отбасының мүшелері. Оның өзінде бұл Омар Айшақтың үлкен шаңырағындағы балалардың жартысы ғана. Үйде отырған кішкентайлары мен мектептегі ересектерді қосқанда қандасымыз Омар Тілеубекұлы қазір 16 бала асырап отыр. Бізде Африкадан балалар болды. Өзіміздің мынаңағы бір баламыз Монголиядан, бір баламыз Қалмақтан, мына қырғыз қызым да бар. О жаңағы бір ана жүрген жаңағы сөйлеп отырған ол фамилиясы Давлянидзе. Сонда біздің жаңағы 25 жетімектің 8-і мүгедек болса, қалған 8-і өзі басқа ұлттардың. Украиндық фамилиясы да болды. Осылайша отағасы балаларды ойнатып жатқанда әулеттің анасы Ирина Полежаева ас үйде жүреді. Себебі ерте кіріспесе 16 баланы тамақтандыру оңай емес. Сколько вы кормили? 9. Ирина Полежаева күнделікті кешкісін 15 литр борщ пісіреді. Ал кешкі ас дайын болғанша, даладан кірген балаларға 16 бутерброд дайын тұруы тиіс. Бұл істе анасына ересек қыздары көмекке келеді. Себебі тамақ әзірлеуден бөлек, әр баланың сабағын қадағалап, көңіл күйінде сұрап тұру керек. Ирина Полежаева қанша жерден шаршаса да, осыншама баланы бауырына басқанына еш өкінген емес. Я уже была замужем за Омаром. Мен ол кезде Омарға тұрмысқа шыққанмын. Біздің ортақ 2 баламыз болды. Менің балаларды қатты жақсы көретінім соншалықты, теледидардан жетімдерді көргенде жаным ашитын. Омар да әке-шешесінен ерте жетім қалған. Сондықтан екеуміз де жетім балаларды бауырымызға басайық деген тоқтамға келдік. Тіпті 3-ші балама босанғалы барғанда палатадағы бір әйелдің баласын тастап кеткенін көріп, сол баланы алып кетпекші болғам. Сөйтсем, баланы бірден бере салмайды екен. Біраз құжат керек дегендей, енді қазір ғой бұл іске маман болып алдық. Омар Айшақтың пәтері бір қабатты тұтас алып жатыр. Осы үлкен үйдің бір бөлмесінде балалар ойнап жатса, тағы бір бұрышта теледидар қараған. Енді бір жерде сабақ қарап оқушылар отыр. Әр баламен жеке сөйлесіп отыратын отағасы оларға үнемі тату болыңдар деп үйретеді. Менің отбасым үлкен, ағаларым мен апайларым көп. Біз бәріміз бір-бірімізге көмектесеміз және барлығымыз әке-шешемізді жақсы көреміз. Біз бір-бірімізді жақсы көреміз, мектепте жүргенде қолдау көрсетеміз. Осындай үлкен отбасымыздың болғанына қуаныштымын. Өзіңе жақын адамдардың жанында болғаны қуантады. Омар Айшақ пен Ирина Полежаеваның отасқандарына 35 жыл болса, жетімдерді бауырларына басқалы 25 жыл. Осы уақытта олар өздерінің 6 баласынан бөлек барлығы 25 тастанды баланы асырап алды. Осылайша 31 баланың ата-анасы атанды. Бұл еңбектерін Мәскеу билігі де лайықты бағалап, үлкен әулетке материалдық тұрғыда көмектесіп тұрады. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Мәскеуден.